Сәлем достар, бүгін біз осындай шақпалау пісірдік. Қалай дайындалуын көргіңіз келсе, осы видеоны соңына дейін көріңіз. Сәлем достар, бүгін біз палау дайындаймыз. Өсімдік майын қазанға құйып қыздырамыз, мол құямыз, 70-100 граммға дейін, және оған жұмсақ етімізді саламыз. Алдын ала жуып, ертіп алған. Оған бірден бір ас қасық көлемінде тұз салып, алғашқы 5 минутта қатты отта, 5 минут өткен соң ортадан төменгі отта 20-25 минут бойы қуырамыз. Енді суы тартылып 25 минуттан көп уақыт қуырылған етімізге пиязды саламыз. Менде ірі-ірі етіп туралған пияз. Және пияз түсін өзгерткенше 7-10 минут көлемінде қуырамыз. Қатты отта қуырамыз. Пияз түсін өзгерте бастағанда біз сәбізімізді саламыз. Сәбізді 10 минут қуырамыз. Қақпағын жартылай жауып қойып қуырсақ болады. Сәбізіміз жеткілікті мөлшерде қуырылғаннан кейін жарты қасық тағы да тұз салып, 5 кесе алдын ала жуылып, суынан сорықтырылып қойған күрішті саламыз. Күрішті салып болғаннан кейін 5 кесе күрішке 6,5 кесе, 6 немесе 6,5 кесе құюға болады. Ыстық су құямыз. Суды құйып болған соң қасығымыздың көмегімен күріштің ортасын тесіп, астына да су баратындай жағдай жасаймыз. Және отты ең ақырғы деңгейіне қойып, қазанымыздың қақпағын жауып, 20 минутқа қалдырамыз. Күрішіміз пісіп жатқанда біз дүкеннен дайын лаваш сатып алдық. Сол лаваштарды дайындап аламыз. Қалыпқа пергамент төсеп алдық. Және оның бетіне домалақ жылжытылмалы формамызды, яғни қалыбымызды салдық. Оның бетіне дағдай етіп лаваштарды салып аламыз. Төменгі жеріне 4 лаваш салсаңыздар жеткілікті. Және төменгі жағы жұқарақ десеңіздер, бір лавашты түгелгенде осылай сала салуға да болады. Лавашқа палаудың майы сіңіп, өте дәмді нан болады. Сондықтан оны сала беру артықтық етпейді. Қазір мен 5 лавашты салып болдым. 20 минут өтті. Енді біз пешімізді өшіріп, дағы лаваштарымызды ашып, ортасына палауды салуға дайындаймыз. Күріштеріміз толық пісіп үлгерген жоқ, бірақ ортасында аздап шикі жарылмаған даулары бар. Сонда да біз сала береміз. Қалғаны пеште пісетін болады. Күрішімізді салып бастағанда пешімізді қыздырып қоюды ұмытпаймыз. Біз салып жөндеп біткенше бұл қызып қалады. Күрішімізді палауымызды салып болғаннан кейін енді бетін ақырындап жауып бастаймыз. Ең соңғысынан бастап жабамыз. Орталарын кіргізіп, ауа шықпайтындай етіп, мұқияттап жабамыз. Дайын, осы күйінше пешке 10-15 минутқа жібереміз. Мен 140 градусқа қоям.
Ал егер одан азырақ градусқа қоятын болсаңыздар, 20 минутқа дейін қойып алуға болады. Сен алып шықтық. Палауымыз дайын. Шах палау, лавашқа салынған палау немесе. Кішкене суын қырағасын кесіп көреміз. Шах палауымызды ақырындап ажыратып, сыртындағы қалбынан босатамыз. Енді оны кесеміз. Беті сондай қытырлақ. Бетіне аскөгімізден және ұсақтап туралған пиязымызды сеуіп, дастарханға ұсынамыз. Шах палауымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Ұнаса лайк басып, пікір қалдырыңыздар, арнаға тіркеліңіздер.